Жұмыс күні аяқталды, күні бойғы қарбаласпен жүріп, біраз шаршағанымды енді ғана сезіндім. Бірақ ештеңе етпейді, қазір атқа мініп, көкпар тартып, көкпар тартамыз, сөйтіп, бой сергітеміз. Айтпақша, мына тұлпардың есімі Спартак. Қала тұрғындарының күнделікті күйбең тірліктен бой тасалап, көңіл сергітуіне сеп болатын көкпар клубы. Мұнда түрлі сала өкілдері келеді. Мен де солардың бірімін. Шынымды айтсам, атқа отырмағаныма біраз уақыт болды, сондықтан бойымда кішкене үрей бар. Бірақ астымдағы арғымаққа сенем. Нарта өкет, чу жануар. Ат спорты десе делебесі қозатын жандар үшін бұл клуб таптырмас орын. Ауылын сағынып, пандемияға байланысты енгізілген шектеу шараларынан мезі болған азаматтардың да жанына араша десек қателік болмас. Профессионалды спортшылар емес, кез келген адам көкпар ойнап көре алады. Ол қазақтың қанында бар нәрсе. Ұлттық ойынымызды ойнаған кезде осы бір рух пайда болады атқа мінген адамда. Атқа мінген адамның кеудесін ешқашан, қазақтың ешқашан баса алмайды деген қазақта бір жақсы қанатты сөз бар. Футбол, волейбол, тренажер залдарының өзі адамды кей кезде жалықтырып жібереді. Сондай сәтте осында келіп, бағыңды сынап, әрі ұлттық спорттың дамуына өз үлесіңді қосып жатсаң, керемет емес пе қымбат телекөрермендер? Клуб басшыларының сөзінше, соңғы жылдары ұлттық спортымыз көкпар халық арасында кеңінен тарап, қайта жаңғыра бастаған. Бүгін біз жұмыстан ерте шығып, көкпарға келгенбіз, атқа мініп біраз. Спорт деген жақсы терлеп, жақсы болып отыр көкпар. Қарсыластарымыз мықты екен. Бала кезден қызығамыз, осы жұмыстан ерте шығып, өзіміз дене шынықтырып, жақсы ойын, ұлттық спорт ойыны болған соң, күнделікті тартып тұрамыз, жиі келеміз. Алматыдай алып мегаполисте халқымыздың бай дәстүрін жаңғыртып отырған осындай жерлердің бары қуантады. Күнделікті қарбаластан шаршадың ба, дос жарандарыңды жина, аш жетерің шыққанша көкпар тарт.